Ассалаумағалейкум, көрермендер! Қалайсыздар, амансыздар ма? Денсаулықтарыңыз қалай? Бүгін сендерге бір программаны көрсетіп өтейін деп осы видеоны түсіріп отырмын. Міне, ол біздің арналарымызды, телевизордан көретін каналдарымызда тегін көреміз. Ресейлік арналар, көбінесе ресейлік 200 арнаны тегін көреміз. Және де ресейлік дегеніменен Қазақстанның да бір екі арнасы, осы Орта Азия мемлекеттерінің басты арналары бар сода. Соны көрсеңіздер болады. Ол, міне, бұл Lime HD TV деп аталады. Бұған кірсем, қазір видео тоқталып қалады. Сондықтан менің кішкене телефон жадым көтермейді, сондықтан сіздерді сырттан түсіндіре кетейін. Бұл Lime HD TV, ішіне кіресіздер. Кіргеннен кейін сіздерге «Қазақстаннансыз ба?» дегенде «Нет», «Да» деген сондай шығады. «Да» деп жауап берсеңіздер, арналар ашылады. Арналар ашылғасын, үстін басып көре берулеріңізге болады. Бұны теледидардағы өзінің приложениелер жүктейтін, сол жерден де телевизорге жүктеп алуға болады, телевизорден көріледі. Бұл шындық. Сенбесеңіздер, өздеріңіз тексеріп көріңіздер. Жақсы, аман сау болыңыздар.